аптап ыстық әлемді әбігерге салды жер шарының әр бұрышында алапат өрт болып жатыр құрғақшылық пен африкадан соққан ыстық жел жағдайды одан сайын ұшықтырып жіберуі мүмкін бұл аздай қасақана от қою деректерді де әшкере бұл жөнінде әріптесім ернат мелсұлынан білейік ернат жалпы грекиядағы алапат өрттің себебі белгілі болды ма дастан грекия ормандарындағы өртті қасақана тұтатты деген күдікпен полиция шетелдік азаматты қамау алған бұл туралы еуропалық ақпарат құралдары хабарлады жалпы грек елінде өрт үш жерде шыққан бұл туралы бірер сәттен кейін шартарап айдарында айтамын мамандар грекиядағы өрт жиырмасыншы шілдеде өрши түседі деп дабыл қағып жатыр отты сөндіруге күшті жел кедергі бірер күн бұрын мына жерде қалың орман болды дегенге сену қазір қиын куарес ауылы ел астанасы афинадан 27 ақ шақырым жерде орналасқан елді мекенің жеті мыңдай тұрғыны шұғыл қауіпсіз жерге көшірілген тілсіз жау сароникос шығанағының жағасындағы атақты лагониси жазғы демалыс орнына үлкен зақым келтірді ал лутраки курортындағы лагерден бір мыңнан аса бала эвакуацияланды кеше таңертең төбеден кішкентай ғана түтін шыққан түс ауа сол күшейіп үлкен жалынға айналды бірден әйеліме көлікке отыр кеттік дедім аспанға өршіген өрттің жалыны бес метрге дейін жетті көлік тұрағым толығымен жанып кетті Тілсі жаумен күреске әзірге 150 өрт сөндіруші 40 арнай көлікпен 11 ұшақ тартылған. Табиғи апат ел астанасы Афинаға да қауіп төндіріп тұр. Ел бейлігі 14 өрт сөндірушінің дайында отыр, Сонда еқ қосымша 6 жарымын адам әзірленген жыл сайын еуропаның оңтүстік бөлігінен жылы ауа ағыны өтеді сондықтан жаз бойы қатты ыстық болуы мүмкін бірақ бұл жолға аптаптың салдары ауыр болғалы тұр өйткені солтүстік африка жақтан келетін ыстық лептің екпіні уақыт озған сайын күшейіп барады климаттың өзгеруі өз дегенін жасап жатыр әлемдік туризмнің орталығы швейцария ормандарда отқа оранды өрт италиямен шекаралас аймақтағы бич тауында тұтанған табиғи апат құрсауындағы аумақтан 200-ден астам тұрғын көшірілді қызыл жалынды сөндіруге бірнеше тікұшақ жұмылдырылған швейцария полициясы биыл жазда өрт көп болады деп ескертіп жатыр өйткені бұл елге де жерорта теңізі жақтан ыстық леп соғып аптап пен құрғақшылық орнаған бірақ билік осы жолғы өрттің нақты себебін әлі айтқан жоқ арнайы тергеу жүргізілуде бәрі желге байланысты егер оның екпіні күшшесе жағдай әбден ушығуы мүмкін біз қазір күн түндімей жұмыстеп жұмыс деп жатырмыз мысалы кеше түні бойы екі ауылдың тұрғындарын қауіпсіз жақа көшірдік барлық саланың мамандарын жұмылдырып жатырмыз ал испанияның пальма аралында үш күн бұрын басталған алапат өрттің біраз бөлігі сөндірілді қазір мамандар қалған от ошақтарын өшіруге барын салып жатыр төтенше жағдайға байланысты төрт мыңнан астам тұрғын баспаналарын таста бас сауғалауға мәжбүр болған еді Тілсі жаумен күресуге 300 жүз өрт сөндіруші тартылды бірақ метеорологтар босаңсуға болмайды дейді өйткені сынап бағанасы күндіз 44, ал түнде 25 градусқа дейін жетуі мүмкін екі жарым айдан бері қызыл отпен арпалысып келе жатқан канадада екі өрт сөндірші көз жұмды қазір британиялық колумбия провинциясындағы жағдай өте қиын осы бір ғана аймақта үш жүз жерде өрт болып жатыр оған екі мыңға жуық маман жұмылдырылған олардың жартысы ақш мексика оңтүстік корея австралия франция және жаңа зеландиядан көмекке келгендер канадада осы сәтке дейін жердің аумағы 10 миллион гектардан асады канададағы өрттің түтіні көршілес ақш тұрғындарын әлі ұлап жатыр ал тараған түтіннің зардабы орасан шетелдік сарапшының сөзіне құлақ түрейік matter with an aerodynamic diameter of биылғы болып жатқан орман өртінен келетін ең үлкен зиян ауа сапасының нашарлауы қазір ауаға газдар мен түрлі улы заттар таралып жатыр аэродинамикасы 2,5 жарым микрометрге жететін бұл зиянды қатты бөлшектерді ішке жұту өте қауіпті олар тікелей өкпеге барады осылайша тыныс алу мүшесін ғана емес сондай ақ адамның бүкіл денсаулығын құртады демікпе жөтел тамақтың жыбырлауы көздің жасаурауы жиілеуі мүмкін сондықтан далаға көп шықпауға кеңес береміз Я сарапшылар биыл әлемді ерекше жайлаған аптабыстықтан абай болға шақырады мәселен грекияға қаңтар мен наурыз аралығында ауа ағыны бұлтырғы жылға қарағанда сексен жеті пайызға артық келген бұл жазғы мезгілдегі мөлшерден едәуір көп еуропалық ғарыш агенттігі бұл әлі басы дейді кәрі құрлықтың көптеген қаласында ауа температурасы 40 градустан жоғарылауы жиілейді қазірдің өзінде сынап бағанасы бізбен көршілес қытай мен ақшта елу градустан асқан жаман айтпай жақсы жоқ дейді қазақ халқы мамандардың пікіріне құлақ асып сақ болған абзал мендегі ақпарат осымен тәмәм сөз тізгіні өзіңізде дастан рахмет көп көп біз де өзге елдегі ақпараттармен жалғастырамыз